Ақшаны алып шықтың, бір машина алайықшы. Неменеге қызғасыңдар осы машинаға айтшы. Автобуспен жүрген күнің рахат емес па? Өзің ойлашы, бір жерде кетіп барасың, автобус бұзылып қалса түсесің да, ойланбай екінші автобусқа мінесің. Болмаса таксиге мінесің. Машинаң болса не істейсің? Бір жерде бұзылып қалса жолда қаласың. Жөндейтін адамдар келіп күтем дегенше уақытың өтеді, нервің кетеді. Одан оны жөндегеннен кейін бензинің кетеді, бензинің кеткеннен кейін бұның бәленбай налогы бар. Одан кейін бір күн милицияға ұсталып қалсаң не боласың? Милициялар баяғыдағыдай жібере салмайды қазір. Штрафты оңдырмай жазып береді. Саған сол проблема керек па? Айтшы. Онда автобус алайыншы жеңше. Ойбай, автобус айда оңай дейсің ба? 40 адамды тасу оңай дейсің ба? 40 түрлі мінез, ішінде біреу төбелеседі, біреу жылайды, біреу күледі, біреу құлайды. Амай қойыншы. Мен хотя бы өмірде аттан мінбегем ғой. Неменеге мінбедің? Немене баяғыда сүндет тойға ат мінгізбеп пе еді саған? Оны конвертпен әкелді ғой, үйдегілер жаратты. Вот, көрдің бе? Атам мен апам ақылы бар. Атты алса не боласыңдар? Оған қора керек. Осылай армандаушы, сен маған